Ассаламу алейкум көрермен, ер түріктің бесігінен хабар таратудамыз тікелей эфир тізгінінде Бексұлтан Бекпатша. Бүгін көретіндеріңіз. Биылғы жаз әдеттегіден ыстық болады. Синоптиктер осылай деп дабыл қағып жатыр. Өртке қарсы дайындық шаралары қай деңгейде? Арнай жыртылған қорғаныс жолақтары жоқ елді мекендер дала немесе орман өртінен қорғаусыз қалады. Жаз жайнатып, күн күлдіріп, біз лагерге барамыз. Биыл Түркістанды 45 мың бала лагерде тегін демалады. Оқушылардың жазғы демалысы қалай ұйымдастырылмақ? Түркістанда тұңғиық гүлдеді. Ол қандай гүл? Оған қандай күтім керек? Елімізде су тасқынынан бүлінген үйлердің шығыны келесі аптада белгілі болмақ. Қазірге ақпаратқа сәйкес, елімізде 13 мыңға жуық үйді су басқан. Ал Ақтөбе облысында екі елді мекен әлі көлік қатынасынсыз отыр. Олар азық-түлік және дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етілген. Үш өңірде індеттен қырылған мал көмілген 10 жерді су басқан болатын. Қазір тиісті қызметтер жергілікті жерлерде жедел дезинфекциялық іс-шараларда жүргізіліп жатыр. Бұл туралы премьер-министрдің орынбасары Қанат Бозымбаев бүгінгі үкімет отырысында айтты. Еліміздің 8 өңірінде жергілікті ауқымдағы төтенше жағдай режимі сақталуда. Су тасқынына қарсы іс-шараларды жүргізу үшін 7000-нан астам адам және 1900 бірлік техника, оның ішінде 6 әуе кемесі жұмылдырды. Төтенше жағдайлар министрлігі, полиция, Ұлттық Ұлан, Қорғаныс министрлігінің жергілікті атқарушы органдарының күштері және құралдары тартылды, сондай-ақ жеке ұйымдар мен еріктілер қатынасады. Айта кетейік, бүгінде 20600 отбасыға 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде бір жолғы төлем төленген, қаражаттың жалпы сомасы 7,5 миллиард теңге. Ал елімізде су басу қаупі әлі сақталып отырғандықтан үкімет басшысы Олжас Бектенов жағдайда жіті бақылауды тапсырды. Көріп отырғанымыздай, Атырау облысында елді мекендерді су басып қалу қаупі сақталып отыр. Сондықтан тиісті құрылымдар тасқынға қарсы жұмыстар жалғастыруға жет. Әсіресе Индербор және Махамбет елді мекендеріндегі жағдайды ерекше бақылауға алу керек. Онда жайық өзені қауіпті деңгейден асып кетті. Эвакуациялық бекеттер кез келген уақытта адамдарды қабылдауға дайын болуға тиіс. Күштер мен құралдар да сақадай сай тұру керек. Су ресурстары министрлігі мен Атырау облысының әкімдігі жайық өзеніндегі су деңгейіне тұрақты мониторинг жүргізді қамтамасыз етсін. Елімізде өткен жылы 116 мың гектардан астам орман қоры өртеніп кеткен. Мамандардың айтуынша, орман алқаптары аумағы тілсіз жаудың салдарынан жыл сайын сиреп барады. Экологияға келтірілген зиянды есептемегенде материалдық шығын 160 миллиард теңгеден асып түскен. Ал Қазгидромет биыл жаз айларында құрғақшылық болады деп болжам жасап отыр. Сондықтан премьер-министр өрт қауіпсіздігіне аса мән беру керегін айтып, әкімдерге ескерту жасады. Олжас Бектенов еліміздің батысы мен шығысында және оңтүстігінде аптап ыстық ұзақ сақталуы мүмкін екенін айтып, жауаптыларға сақтық шараларын күшейтуді тапсырды. Ақмола, Алматы, Шығыс Қазақстан, Жамбыл, Абай және Ұлытау облыстарында минералданған жолақтарды жасау енді ғана басталған, қажетті көлемнің 1/3-іне әрең жетеді. Арнай жыртылған қорғаныс жолақтары жоқ елді мекендер дала немесе орман өртінен қорғаусыз қалады. Ақтөбе, Павлодар, Қарағанды, солтүстік Қазақстан облыстарының ауылдарындағы аумақтар әлі күнге дейін құраған шөп пен қоқыстардан тазартылмаған. Осыған байланысты өңір әкімдері аталған бағыттағы жұмысты күшейтіп, барлық проблемалық мәселелерді жеке бақылауға алуға жет. Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды Түркия жоғарғы сайлау кеңесінің төрағасы Ахмет Енер бастаған халықаралық делегацияны қабылдады. Сондай-ақ кездесуге Қазақстан Республикасы орталық сайлау комиссиясының хатшысы Мұхтар Ерман да қатысты. Тараптар екі ел арасындағы бауырластық, достықтың маңыздылығына тоқталды. Достық ve kardeşliğin gereği olarak
Екі ел арасындағы мәдени тарихи қарым-қатынасты үздіксіз дамыта отырып, келер ұрпаққа мұра етіп қалдыруымыз керек. Бұл бақытта Қожа Ахмет Яссауи атындағы университеттің үлесі ерекше. Жастарымызбен кездесіп, тарихи өңірдің киелі мекендерін аралау жоспарда бар. Біз әрбір қазақ бауырымыздың бойынан біздің елге деген құрметті байқаймыз. Бұл екі бауырлас ел арасындағы терең байланыстың белгісі. Өйткені рухымыз бір, түбіміз бір, тарихымыз ортақ. Кездесу барысында делегация өкілдеріне өңірдің әлеуметтік экономикалық даму барысы таныстырылды. Облыс әкімі өткен жылы аймақта пилоттық режимде 42 аудан және 3 қала әкімдерінің сайлауы өткендігі туралы айтты. Кездесу қорытындысы бойынша тараптар өзара тиімді ынтымақтастыққа дайын екендіктерін білдірді. Түркістан қаласы қалыптасуда, әлеуметтік нысандардың бар құрылысы жүргізіліп, туризм саласында біраз нысандар құрылысы жүргізіліп, бұл жерде түрк ағайындарында үлесі көп. Енді бізде тек қана саяси экономика емес, және де мәдениет саласында, әлеуметтік саласында да қарым-қатынасымызды тығыз орналастыру керекпіз. Арыс қаласында жылына 18 миллион литр минералды су шығаратын кәсіпорын бар. Оның жұмысымен Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды танысты. Мұнда 20-дан астам тұрғын жұмыспен қамтылып, тәулігіне 15 мың құты су шығарып отыр. Айта кетейік, шипалы сусын 1870 метр тереңдіктен алынады. Емдік қасиеті мол су жөнінде курортология институтының қорытындылары ресми түрде алынған. Қатар Араб мемлекеттерінде бізді суымызды қазір олар елден 200 жылдан өтіп, ол 20 жыл болған нәрсе. Олар әлі күтіп отыр. Алла бұйыртса енді сондай мақсаттарды алдымызда экспортқа шығару. Қазіргі таңда кәсіпорын түрлі өлшемдегі құтылармен газдалған және газдалмаған су шығаруда. Өнімдер облыс аумағы және Алматы, Қызылорда облыстарына дейін жөнелтілуде. Алдағы уақытта инвесторлар есебінен кәсіпорын аумағы кеңейтіліп, өндіріс көлемі артпақ. Алдағы жазда Түркістандық 45 мың бала жазғы лагерде тегін демалады. Қазір аймақта 22 сауықтыру орны оқушыларға сапалы демалыс сыйлауға дайындық үстінде. Оның жетеуі мемлекеттік, 15-і жекеменшік. Лагердегі балалардың қауіпсіздігі облыстық білім басқармасының тікелей бақылауында болмақ. Мекеме оқушылардың демалысын тиімді ұйымдастыруға 427 миллион теңге бөліп, түрлі бағытта 83 іс-шара өткізіледі. Биылғы ерекшеліктің бірі аймақта этнолагерлер ұйымдастырылып, 10 мыңға жуық қалалық бүлдіршін ауыл тіршілігімен танысады. Облыстағы балаларға арналған 5 күндік этнолагерлер ұйымдастырып жатыр. Бұл жерде этнолагерлерде біздің қалалық жерде орналасқан мектептердегі оқушыларымызды осы ауылдық жерге алып барып, ол жерде ауылдың күнделікті тұрмыс тіршілігімен таныстыратын боламыз. Арнайы киіз үйлер тігіліп, ол жерде осы үй жағдайында ұстанылатын төрт түрік малдарымызды, жануарларымызды апарып, сол оқушылармен таныстырып, оларды еңбекке баулу жұмыстарын жүргізілетін болады. Бұдан бөлек тағы да Түркістан облысы Төле би ауданында орналасқан басқарма қарасты Раминзон лагерінде есепте тұратын 1100 бала 10 күндік лагермен арнайы қамтылатын болады. Таза Қазақстан акциясы басталғаннан бері оған Түркістан облысының 20 мың тұрғыны атсалысқан. 150 мың дана ағаш отырғызылып, 850 тонна қоқыс шығарылды. Әрі облыстағы 1780 тарихи мәдени орындар абаттандырылды. Тағы бір қуантарлығы жайт, соғыс ардагерлерінің аулаларын облысымыздың жастары реттеп, тазалық жұмыстарын жүргізді. Жауаптылар енді қоқыс тастап, қоғамдық орында тазалық сақтамағандар бірден айыппұл арқалағанымен қоймай, теледидардан бірақ шығатынын мәлім. Бүгіннен бастап бұқаралық ақпарат құралдары қатыстырылған біз рейдтік шаралар бастайын деп жатырмыз. Біз осы Қазақстан аясында барлық жерді тазаладық. Енді осындай қоқыстар тез жиналып қалған жерлерге біз уже рейдке шығамыз. Сол жерде барып, бұған арнайы заң аясында тәртіп бұзған үшін не қарастырылған, айыппұл қарастырылған. Бүгіннің өзінде айта кететін болсам, осы Қазақстан акциясының аясында бізде 10 мыңға жуық тұлғаға мынау айыппұл қаттамалар мен ескертулер берілген.
Түркістанда қызғылт түсті лотос гүлдеді. Өңірге 2019 жылы жеткізілген ерекше гүл 900 шаршы метр аумақта өсіп жатыр. Тазалық пен сұлулықтың символын айналған ғажайып гүлдің әлемде 100-ге жуық түрі бар. Түркістанда кездесетін соның тұңғиық деп аталатын сұрпы. Ерекше гүлдер шақырдағы желілік саябақ пен ботаникалық бақтың сәнін келтіріп, туристерді таңғалдыруда. Мамандардың айтуынша, биіктігі 150 сантиметрге дейін жететін өсімдік ерекше күтімді қажет етпейді. Тек айналасын қоқыстан уақытылы тазартып, отырса болғаны. Қызылорда қаласында бір күнде 3 бала терезеден құлап мертікті. Қараусыз қалған 6 және 7 жастағы бір үйдің 2 баласы 3-ші қабаттағы балконнан құлаған. Ал 3 жасар бала 1-ші қабаттағы терезеден жерге түсіп кеткен. Зардап шеккен бүлдіршіндер дер кезінде ауруханаға жеткізіліп, тиісті медициналық көмек көрсетілді. Олардың өміріне қауіп төніп тұрған жоқ, алайда миы шайқалып ауыр жарақат алған. Қызылорда облысында жыл басынан бері 8 бала терезеден құлап зардап шегіп отыр. Бұған басты себеп ата-аналардың салғырттығы. Сонымен қатар москитті торлар да бала қауіпсіздігіне кепіл бола алмайды, дейді мамандар. Бір науқас өте ауыр жағдайда реанимация бөлімшесіне жатқызылды. Жарақаты қосарланған жарақат, ауыр жабық ми жарақаты, басы ми соғылуы, ішкі мүшелерінің зақымдалуымен бірге. Екінші науқасымыз тоже 3-ші қабаттан құлап жарақатталды. Ол да ауыр жабық ми жарақаты, басы миының шайқалуы. Үшінші науқасымыз 3 жасар бала. Ол да ауыр жабық ми жарақаты, басы ми соғылуы, екі төбе сүйегінің сызықты сынығы диагнозымен жарақат алған. Абай облысындағы Қалбатау, Майқапшағай, Талдықорған, Қалбатау, Өскемен жолдарын жаңғырту жұмыстары жыл соңына дейін аяқталады деп жоспарлануда. Жыл басында жасақталған жаңа үкіметке президент бірінші кезекте аталған жолдардың құрылысын аяқтауды тапсырған. Жолаушының да жүргізушінің де жүйкесін жұқартқан жолдарда қазір жұмыс қызу. Бүгінде Қалбатау, Майқапшағай жолының Абай облысына қарасты 184-ші шақырымдағы 2-ші және 3-ші учаскесінде асфальттың 1-ші қабаты төсеп. Мұнда қазір 300-ге тарта жол құрылыс техникасы, 350-ден астам жұмысшы жұмылдырылған. Ал Талдықорған Қалбатау Өскемен жолының Абай облысы арқылы өтетін 395 шақырымын да жыл соңына дейін аяқтау көзделген. Қазір аталған жолда негізінен жол жиектерін биіктетіп, көпірлерді салу, демалыс орындарын ретке келтіру жұмыстары жүруде. Жалпына қиындық болып тұрған осы көктем айындағы тасқын суларда кері әсерін тигізіп отыр. Олардың да шайып кеткен жерлерді қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп, қазір ол бағытта жұмыстар аяқталды деуге болады. Жалпы биылғы жылдың соңына осы мына Талдықорған Қалбатау Өскемен жолын толықтай бітіру жоспарда бар және Қалбатаудан Майқапшағайға көлік қозғалысын ашу жоспарымызда бар. Түркістан облысында 49 медициналық санитариялық нысан салынатын болды. Ауыл аймақтарда алғашқы көмек көрсетуге бағытталған мекемелердің құрылысы биыл басталады. Сала мамандарының айтуынша, озық жабдықтар мен емдеудің заманауи әдістері ауыл халқының денсаулығын жақсартуға көмектеседі. Сонымен қатар жастардың медицина мамандығына қызығушылығын оятуға серпін береді. Абдулхамид Абдышүкіров 25 жылдан бері отандық медицинаға заманауи технологияларды енгізу жолында талмай еңбек етіп, талай жанның өміріне араша түскен. Өткен жылдың өзінде Сайрам аудандық орталық ауруханасында 142 операцияға қатысқан, ал биыл 80 адамға ешбір тіліксіз күрделі оталар жүргізді. Жылдан жылға операцияның саны көбейіп отыр. 32 төсек орны жылдан жылға асып-асып, бүгінгі күнде 40 орынға жеттік. 40 төсек орны ашылған. 5 хирург жұмыс істейді. Түнгі құрласу отырсын дейміз ғой, тәулік бойы істейтін хирургтар бар. Заманауи медициналық мүмкіндіктер материалдық техникалық базаға тікелей байланысты. Орталық ауруханаға 250 мыңға жуық адам тіркелген. Бас ауыр балтыры сыздаған жанның диагнозын дәл табу үшін биыл магнитті резонансты томография аппараты алынбақ. Сондықтан салалық дәрігерлерді дайындау маңызды мәселеге айналып отыр. Былтыр бір екі анестезиолог жетпейтін еді. Анестезиолог реаниматолог мамандар. Оларды алдық. Бір детский анестезиолог реаниматолог и бір взрослый реаниматолог анестезиолог алдық. И біз реабилитолог маманын оқытамыз, қалай қаласа, и аритмолог маманын, осы екі маманды оқытып аламыз.
Түркістан облысында медициналық маманын тапшылығы қатты сезілет. Ауыл аймақтарда созылмалы ауру асқынған 218 мыңға жуық науқас жоспарлы емге жатқызылды. 15 мың адам облыстық ауруханаларға қатынап, дәрігерге қаралса тағы 6600-і Алматы, Астана қалаларында емделген. Әйелімді операция қылдырдым, өтін алдырдым. Жаңа неме біле алды. Жақсы. Астанды көреді ғой берді, болмаса Ташкентке барады, қалаға барады. Сонда ғой қайырды. Жақсы істесі, сояққа барады ғой. Жұмыс істемеймін мысалға. Бес бала шағасы бар адамның мысалға. 80 мың бала шағаға айлық аламыз. 80 мың айлықпен қалай медициналық құқық төлеймін мен. Жеке меншік поликлиникаға барып көрінеміз ауырсақ. Скорый келмейді шақырсақ мысалы бізге. Биыл дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша 75 адамды жұмысқа тарту жоспарланып отыр. Олардың әрқайсысына әлеуметтік көмектен бөлек жайлы жұмыс орны ұсынылмақ. Назым Қайратқызы, Нұрболат Әмір, Түркістан 24. Елде жыл сайын жатыр мойны обырының 1900 жағдайы тіркеледі. 600-ден астам әйел бір жылда осы патологиядан көз жұмады. Қауіпті кеселге көбіне 45-50 жастағылар шалдыға деген. Алайда дәрігерлер соңғы уақытта бұл ауру жас өспірімдер арасында анықталып жатқанын айтады. Дегенмен қауіпті кеселдің алдын алуға болады. Ол үшін 11 жастан асқан қыз балаларға адам папилломасы вирусына қарсы екпе егу керек дейді мамандар. Енді денсаулық сақтау басқармасы вакцина дозасын тегін салуды жоспарлауда. Адам папиллома вирусына қарсы вакцинацияның енгізілуі. Барлықтарыңызға аян, үстіміздегі жылдан бастап Қазақстан Республикасында алғашқы рет осы адам папиллома вирусына қарсы вакцина бүкіл ел деңгейінде жүргізілуі мына жоспарлануда. Бұл Қазақстан Республикасы үкіметінің мына 612-ші қаулысына сәйкес, яғни жүргізіліп жатқан барлық вакциналарға қосымша биылғы жылдан бастап 11 жасар қыз балаларға осы адам папиллома вирусына қарсы вакцинаның енгізілуі жоспарланып отыр. Бұл бағытта қазіргі таңда жалпы Түркістан облысы бойынша дәрігерлердің арасында және мына халықтың арасында түсіндіру жұмыстары қазіргі таңда жүргізілуде. Бүгінде вакцинаның бұл түрін бір қатар шет мемлекет иммундау бағдарламасына енгізіп жатыр. Екпе бедеулікке әкелмейді, сондай қыз балаларға ата-анасының рұқсатымен ғана салынады. Жетісайлық кәсіпкер жылы жайда бөлме гүлдерін өсіреді. Бастапқыда жай ғана қызығушылықтан басталған ісін бүгінде ол отбасылық бизнеске айналдырған. Кәсіп иесі алдағы уақытта жылы жай аумағын кеңейтуге жоспарлап отыр. Әуез Нартайып Жетісай ауданы Қазыбек би ауылдық округінің тұрғыны. Ол осыдан 15 жыл бұрын көршілес Өзбекстаннан Қазақстанға қоныс аударған. Кәсіпкер үйіргерлік 3 сотық жер теліміне 2017 жылы жылыжай салған. Гүл өсіру мен гүл сату ісін өркендетіп табыстарын арттырып отырған кәсіпкер бүгінде жылыжай аумағын 15 сотыққа жеткізген. Оның талабы қыста суықтан сақтайсын, жаздың күн қатты ыстықта. 2 жылдан бері ыстықта 45-50 градус болып отыр, гүлдердің жапырағы сарғаяды. Сол кезде бір неде ұстау керек температураны. Сол кезде астында сол гүлдер стресске түсетін кезең сол. Сонда сол кезде удобрениенің тыңайтқыштарды көбірек беру керек сол кезде. Жылы жайда гүлдің 40-тан астам түрі өсіріледі. Маусым кезінде мұнда 10 шақты ауыл тұрғыны жұмыс істейді. Жылы жайдағы жұмысты кәсіпкер 3 бөлікке бөлген. Біреуінде көшет өсірсе, екінші бөлігінде жаңа сортты жерсіндіру процесі өтеді. Үшінші бөлікте дайын өнімді сатылымға шығарады. Мекемелерге, базарға таратамыз. Шымкентке апарып өткіземіз. Шымкенттің ар жағы Түркістан, Қызылордаға заказдар болса. Өткіземіз. Былтыр 6000 штук шығарған едік, содан бір 4500 штугын саттық. Енді биыл одан да көбейтуге ниет бар, Құдай қаласа. Қазір сізде қанша мың түп гүл бар осы аумақта? 10 мыңнан асып түп бар ана жерде қазір. Кәсіпкер әр гүлді сұрпы мен биіктігіне қарай 500 бен 10 мың теңге аралығында саудалап отыр. Жылыжай көмірмен жылытылады. Гүлге қажетті температураны сақтау үшін былтыр 100 тонна қатты отын қолданған. Кәсіп иесі алдағы уақытта қосымша тағы 15 сотық аумаққа жылыжай салып, ісінің ауқымын кеңейтуді жоспарлап отыр. Бексұлтан Бекпатша, Досжан Аяған, Түркістан 24.
Оңтүстік өңірдегі журналист мамандарын даярлайтын бір қара шаңырақ бар. Ол Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ Түрік Университетінің журналистика кафедрасы. Тәуелсіздікті енді алған 1994 жылы ашылған бөлімнің биыл 30 жылдық мерейтойы. Осыған орай бүгін университеттің мәдениет сарайында оқу орнын әр жылдары бітірген түлектер мен ұстаздар бас қосты. Толығырақ тілші бейне материалында. Осыдан тура 30 жыл бұрын Халықаралық Қазақ Түрік Университетінде журналистика мамандығы Қазақ әдебиеті кафедрасына бөлініп шықты. 1995 жылы өз алдына жеке кафедра болып, еншісін алды. Ол кезде аталған мамандық еліміз бойынша екі-ақ жоғары оқу орнында ғана оқытылатын. Түркістандағы Халықаралық Қазақ Түрік Университетінде журналистиканың негізін қалаған профессор Сейдолла Садықов сонау алғашқы жылдарды былай еске алды. Ең қиындық материалдық техникалық базаның болмауы. Түк жоқ. Оқулық, оқу құралы деген атымен жоқ. Мына телестудия, радиостудия, баспасөз кабинеті деген оны көзге елестетудің өзі қиын болды. Бірақ жалпы тақыр жерге бір тұқым сепкендей болды. Алматыдан өзім қызмет еткен жерлерден кітап жинадым, олай еттім, былай еттім. Радиостудия алып келдім Алматыдан. Онда тегін берді Қазақ радиосы. Осындай қиындықтар енді шаш етектен болды. Профессор кафедраның аяқтан нық тұру үшін жан-жақтан білікті мамандарды жинады. Журналист болсам деген студенттерге Әскер Исақов, Әлімбет Бостанов, Кемелбек Шаматаев, Шумабай Әбілов сынды саққа мамандар сабақ берді. Солардың ізін жалғап жас буынға білім беруге келгендердің қатарында жазушы Балтагүл Оспанова да бар. Сейдулла Садықов мырза бастап осы кафедраны ашып, қазір енді өзімізбен бірге түлектеріміз еңбек етеді. Кафедраның меңгерушісі Әлия Білдібекова өзімнің шәкіртім менің. Сол журналистиканы бітірген түлектеріміздің бәрі бір ерекше болды. Оларды қалай мақтасақ та жарасады, қазір еліміздің түкпір-түкпірінде олар осы мамандық бойынша тұлғаға айналып, мықты журналистер болып, тіпті кейбіреуі жазушылар одағының мүшесі болып, танымал болып жүрген жағдайы бар. Осы 30 жылда аталған кафедра түрлі республикалық, облыстық, аймақтық ақпарат құралдарына 700-ге жуық маман даярлап шығарды. Олардың арасында Ақшта, Түркияда қызмет етіп жатқан білікті мамандар да бар. Бүгінгі бас қосуға сол түлектер жан-жақтан келді. Болашаққа жоспарлар да талқыланды. Айта кетейік, бүгінде бұл кафедрада журналистика, сандық медиа және телерадио мамандықтары бойынша 120 студент білім алуда. Оларға 12 ғылыми атағы бар ұстаздар дәріс береді. Алия Мұхтарқызы, Әділбек Сұлтанхан, Түркістан 24. Биыл балалар әдебиетінің классигі Бердібек Соқпақбаевтың туғанына 100 жыл. Осыған орай тұлғаның мерейтойын өңірлерден өзге ЮНЕСКО көлемінде тойлау жоспарланып отыр. Ал Түркістан облысында қаламгердің мерейтойына орай балалық шаққа саяхат фестивалі ұйымдастырылды. Фестивальға өз өнерлерін көрсетуге келген балалардың қарасы қалың. Олар өңірдің басқа да аймақтарынан келген жас таланттар. Сахна шымылдығын түрген бұл қойылым сұлулық патшалығы деп аталады. Жас толқын жасөспірімдер театры ордабасылық өрендерден құралған. Мен осы қойылымда деви кілемші болып ойнадым. Бұл персонаж менің өз мінезіме сай келді. Себебі қайратты еш нәрседен аянбайтын қыз болып ойнап шықтым. Басқа да персонаждарды ойнай аламын. Себебі мен Сәулелі сезім атты қойылымында бұзық қыз болып, және де байдың қызы болып, жетімдерді мазақтап, солайынан әлімжетті көрсететін болып ойнадым. Байқау аясында өнерпаздар екі кезеңде бақ сынайды. Бірі көркем сөз оқу болса, екінші кезеңде театрландырылған қойылым қояды. Жалпы байқауға бағын сынау үшін 160-ға жуық өтінім келіп түскен. Олардың ішінде көркем сөз оқу сайысына 23 оқушы іріктеліп алынған. Ал балалар шығармасын сахналауға жасөспірімдерге арналған 13 театр жолдама алған. Байқаудың осы нақты мақсаты балалар осы Түркістан облысында үш ғана театр бар. Соның төртінші немесе бесінші алтыншы болып Түркістан балалар театры болып құрылса деген бір ниетіміз бар. Соған біздің дәрежеміз Түркістан облысының осы байқаудағы мақсат дәрежелері сайма деп балалар театрларын жинадық. Және де байқау қазір жоғары деңгейде өтіліп жатыр. Сайыс қорытындысына сәйкес бірінші орынға ордабасыдан келген театр ие болды. Ал үздік оқу мәнерін көрсеткен шардаралық талант бас жүлде алды. Жеңімпаздарға арнайы диплом мен ақшалай сый-сияпат табыс етілді.
Шынар Адылханқызы, Ержан Сейдәзім, Түркістан 24. Түркістандық спорт жанашыры Нәлібай Дәрібаев қанша чемпионның жеңіске жетуіне ықпал етті. Бірнеше кәсіби спорттық командаларды қаржыландырып, өңірдің спорттық дамуына атсалысты. 30-дан тура 50 жыл бұрын өзі түлеп ұшқан мектебінің спорт салын күрделі жөндеуден өткізді. Жерлестерінің алғысына бөлінген жанға ресми түрде айтшанып, мектебінің спорт салына Нәлібай Дәрібаевтың аты берілді. Мерекелік концерт ұйымдастырылып, замандастары өз естеліктерімен бөлісті. Классымызда оқыған Нәлібайдың мектептен жүргеннен елгезек болды, қоғамдық жұмыстарға белсенді болды. Одан қала берсе неше жылдар болса, қала ішінде істеген атқарған қызметтері өте көп. Спорттың жанашыры, сол өзінің биыл 50 жылдық мектеп бітіргенін құрметіне осы мектептегі спорт зал соның атына берілетін болып отыр. Соған біз өте қуаныштымыз. Енді жақсы спортшылар, нелердің бәрі осы мектепте тәрбиеленіп шығады деген үміттеміз. Сол спортшылардың жанашыры болады біздің Нәлібай. Осы мектепте ауылымызға осындай жанашырлар табыла берсін. Бүгінгі келіп жеткен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Әр шаңырақта Түркістан телеарнасы қосулы болсын. Thank you.